Сәлем, достар! Менің каналыма қош келдіңіздер. Біз бүгін Главстрой құрылыс компаниясына келдік. Главстрой құрылыс компаниясының үйлерін, яғни таунхаус және де клубный үйлерін қарап шықтық. Бұл жердегі үйлердің құны 15 миллионнан басталады. Мысал ретінде, екі бөлмелі пәтер 16 миллион тұратын болса, алғашқы жарнасы 40% болып төленеді. Ай сайынғы төлеміңіз 163 мың теңге шықпақ. Және де ай сайынғы төлеміңізді ешқандай комиссиясыз 5 жыл ішінде төлеп шығатын боласыз. Және де бұл құрылыс компаниясында трейдинг бағдарламасы бар. Трейдинг бағдарламасымен жеріңізді немесе көлігіңізді беру арқылы сіз өзіңізге үй алу мүмкіндігіңіз қарастырылған. Планировкамен толық ақпарат алғыңыз келсе, маған комментарийге «толық ақпарат» деп жазып кетсеңіз, мен сізге толық ақпаратты беретін боламын. Маған қолдау көрсетіп, каналыма тіркеліп, лайк басып кетсеңіздер болады.